Жол қателікті кешірмейді. Әп-сәтте болатын апат біреуді қайғыға душар етеді, немесе тағдырына тікелей әсер етеді. Бұл ретте істің ақ-қарасын ажыратып, кінәлі адамды анықтау аса жауапты қызмет. Бұл процестің ашық әрі адал жүруі тергеп-тексеру жұмысын атқаратын полицейлерге жүктеледі. Ержан Зиядемов осындай жауапты қызметке саналы түрде келген азамат. Енді әкем 2011 жылы осы жол көлік оқиғасынан қаза тапты ғой. Мүмкін анықтау бөліміне келген себебім де осы шығар деп ойлаймын. Өйткені анықтау бөлімі осы адам өліміне әкеп соққан жол көлік оқиғаларын тергеумен айналысады. Сондықтан осы салаға келген себебім де осы болар деп ойлаймын. Кеңес беретін нәрсе ол жол жүріс қағидаларын қатаң сақтау керек деп ойлаймын. Өйткені осы заңнамалардың ішіндегі менің түсінгенім ең қанмен жазылғаны, адам қанымен жазылған осы жол жүріс қағидалары. Өйткені оны сақтамаған жағдайда ауыр зардаптарға әкеп соғады, оның ішінде жаңағы екі немесе одан да көп адамның өліміне әкеп соғады. Бұл енді екі жаққа да қайғы ғой, жәбірленуші тарапқа да, олар өздерінің туыстарынан айырылады, күдікті тарапқа да, олар өзінің туған туыстары сотталады. Ержан Зиядемов 7 жылдық тәжірибесінде талай істің куәсі болған. Тексеріс кезінде жауапкершіліктен қашатындар аз емес көрінеді. Мысалы, осыдан бір жыл бұрынғы оқиға әлі көз алдында. Даңғыл жолдың бойында ережені өрескел бұзған жүргізушінің кесірінен бір адам қайтыс болған. Алайда күдікті кінәсін мойындамайды. Осы іске бел шеше кіріскен кейіпкеріміз өз зерттеуін жүргізіп, кәсіби біліктілігінің арқасында дәлелдемелерді тізіп беріпті. Соның нәтижесінде сот отырысында заң бұзушы тиісті жазасын алған. Бұл қабілеттердің барлығы да осы Ержан Ақылжанұлының бойында сіңірілген. Енді біздің саламызда белгілетін қабілеттер ең бірінші ұстамдылық, өз-өзіне сенімділік, сонымен қатар азаматтармен ілтипатты сөйлесу. Қызметтің міндеті мен заңдарды жатқа білетін Ержан Зиядемов әр күнін ізденіске арнайды, көп оқиды. Сондықтан болар, кейіпкеріміз Мұхтар Шахановтың әркім отанына көрсеткен қызметіне жылу дәметпеуі тиіс, ол оның азаматтық борышы деген тәмсілін өмірлік ұстанымына айналдырған. Нұргүл Сағындыққызы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.